Кайырлуу күн баршаңызга. Бүгүн биз осундай шагын сумка токуп үйрөнөтүн болобуз. Яғни керектүү заттар леска, мунчак және кайшы керек болот. Минекей осундай жүрүкчө токуп үйрөнөтүн болобуз. Менде 10 размерлүү жымчук мунчак және 10 размерлүү көк мунчактан токойтун боламын. Бисмиллах деп бастайык. Биринчи лескамызга 2 ак мунчак, 2 ак мунчак өткүзүп аламыз. Содан кийин 2 көк мунчак өткүзүп алатын боламыз. Лескамыздын ушун бирдей этип алып, түмүнгө карай сыргытып, осы соңку көк мунчактан илмек жасап алатын боламыз. Минекей илмек жасап бекитетін боламыз. Сол жақ лескамызды илмектен өткізіп бекітеміз. Енді осы оң жағымызға 2 ақ мунчак өткізіп илмек жасап аламыз. Сол жағымызға 1 көк мунчак өткізіп бекітетін боламыз. Минекей бекіттік. Енді осы оң жағымызға 3 ақ мунчак өткізіп бекітеміз. Алға қарай, жоғарыға қарай бұрылды лескамыз. Енді осы бұрылған лескамыз оң жағымызға 1 ақ 2 көк өткізіп бекітеміз. Бізде лескамыз біреуі төменде, біреуі жоғарыда болады. Сол төменгі жақтағы лескамызға лескамызды астыңғы 1 мунчактан өткіземіз. Жанындағы 1 мунчактан өткізіп отырамыз. Жоғарыдағы лескамызға 2 көк мунчак өткізіп бекітеміз. Тағы да астыңғы мунчактан өткіземіз астыңғы лескамызды. Енді осы өткізген лескамызға 2 ақ мунчак өткізіп бекітеміз. Содан кейін оң жақ лескамызға 1 ақ 2 көк мунчак өткізіп бекітетін боламыз. Минекей бекіттік. Енді астыңғы лескамызды сол жанындағы 1 мунчактан өткізіп отырамыз. Үстіңгі мунчакка 2 көк мунчак өткізіп бекітеміз. Астыңғы лескамызды өткізіп аламыз. Астыңғы мунчактан осы өткізген жағына 2 ақ мунчак өткізіп бекітетін боламыз. Содан кейін оң жағымызға 3 ақ мунчак өткізіп бекітеміз. Жанға қарай бұрып аламыз мунчагымызды. Бекітеміз. Ішіне қарай бұрылды мунчагымыз. Енді жанындағы 1 мунчактан астыңғы лескамызды өткізіп отырамыз. Үстіңгі лескамызға 1 ақ 1 көк өткізіп бекітеміз. Енді астыңғы лескамызды сол жанындағы 1 мунчактан өткіземіз. Минекей соңғы қатар қалды. Өте тез тоқылады. 5 минутта дайын болатын жүрүкчө. Енді жанындағы 1 лескадан 2 ақ мунчак өткізіп бекітеміз. Минекей дайын болды жүрүкчөмүз. Енді осылайша біз 8 жүрүкчө токойтун боламыз. 4-4-тен біріктіретін боламыз. Минекей мен 4-еуін біріктіріп алдым. Мен осылайша 4-еуін біріктіретін боламыз. Сол үшін жанындағы, жүрүкчөнүн жанындағы 1 мунчактан лескамызды өткізіп аламыз. Содан кейін лескамызға 1 ақ мунчак өткізіп, астыңғы лескамызға ақ мунчак өткізіп, лескамыздың ұшын біріктіріп аламыз. Содан кейін екінші жүрүкчөмүздүн жанындағы 1 мунчактан лескамызды өткізіп аламыз. Минекей сонда бізде 3 болды. Енді осыны түрткі туралау үшін 1 мунчак қай жағына болсын 1 мунчак өткізіп бекітеміз. Бекіттік. Енді оң жағымыздағы лесканы
оң жақтағы моншақтан, сол жағымыздағы лесканы сол жақтағы моншақтан өткізіп аламыз. Шу болды. Төртке туралау үшін бір монша өткізіп бекітеміз. Тағы да жанындағы екі моншақтан өткізіп аламыз лескамызды. Содан кейін бір монша өткізіп бекітеміз. Бекіткеннен кейін оң жағымызға 3 монша өткізіп, шетіне қарай бұрып аламыз. Мінекей бұрып алдық. Енді осы астыңғы лескамызды жанындағы бір моншақтан өткіземіз. Енді үшіншісін біріктіретін боламыз. Енді үшінші жүрекшенің астындағы бір моншақтан лескамызды өткізіп, мінекей бізде 3 болды. Төртке туралау үшін бір монша өткізіп бекітеміз. Тағы да осылай жанындағы екі моншақтан өткізіп отырамыз лескамызды. Содан кейін бір монша өткізіп бекітеміз. Осылайша соңына дейін тоқимыз. Үшінші жүрекшені тоқып бітіретін боламыз. Ең соңына келдім. Бір монша өткізіп бекітеміз. Осылай бекітіп болғаннан кейін екі-үш қайтара айналдырып, 4 моншақтан бекітіп тастаймыз. Енді біз төртіншісін біріктіретін боламыз. Ол үшін лескамызды моншақтан өткізіп аламыз. Содан кейін астыңғы лескамызға бір монша өткізіп, төртінші жүрекшенің астында бір моншақтан өткізіп, 3 моншақ болады. Төртке туралау үшін бір монша өткізіп бекітеміз. Содан кейін екі жанынан лескамызды өткізіп отырамыз, екі моншақтан. Содан кейін бір монша өткізіп бекітіп отырамыз. Осылай жоғары қарай тоқимыз. Бекіттік. Енді осы 4 моншақты айналдырып бекітіп шығамыз. Екі жанынан лескамызды өткізіп аламыз, екі моншақтан. Содан кейін жоғары жанында бір моншақтан бекітеміз. Содан кейін екі-үш қатара айналдырып осыларды бекітіп шығамыз. Кесіп тастаймыз. Енді біз мінекей ашық жерін тоқитын боламыз. Ол үшін мінекей бір моншақтан өткіземіз лескамызды. Содан кейін екі жанындағы екі моншақтан өткіземіз. Содан кейін бір моншақ өткізіп бекітеміз. Түртікпен туралап тастаймыз. Мінекей. Енді дәл жаңағыдай екі жанынан өткізіп отырамыз лескамызды. Содан кейін бір монша өткізіп бекітеміз. Осылай соңына дейін тоқимыз. Бекітеміз. Енді біз осы төрттік тоққаннан кейін екінші төрттігін қосып, айналдырып, бір қатар тоқып шығамыз. Астыңғы төмен жағынан бастаймыз. Астындағы бірінші моншақтан өткізіп аламыз. Содан кейін лескамызға тағы бір монша өткізіп, екінші жүрекшенің төмен жағында бір моншақтан өткізіп, 3 болады. Төртке туралау үшін бір монша өткізіп бекітеміз. Содан кейін жаңағыдай оң жақтағы лесканы оң жақтағы моншақтан, сол жақтағы лесканы сол жақтағы моншақтан өткізіп, 3 болды. Бір монша өткізіп бекітеміз. Осылай төртке туралап шығамыз. Жоғарысына дейін осылай тоқитын боламыз. Бұны тоқыған кезде түсінесіздер. Бұлай қарап отырған кезде түсінбей қалуларыңыз мүмкін. Сондықтан тоқылған кезде бұл түсінікті болады. Астыңғы жағын тоқитын боламыз. Енді
Ол үшін астыңғы бір моншақтан өткіземіз. Содан кейін жанындағы екі моншақтан лескамызды өткізіп аламыз. Мінекей үшеу болды. Төртке туралау үшін қай жағына болсын бір моншақ өткізіп бекітеміз. Өте оңай тәсілмен тоқылады. Екі жанынан, енді екі жанында моншақтан өткізіп аламыз. Үшеу болады бізде. Содан кейін бір моншақ өткізіп, төртке туралап бекітетін боламыз. Бекіттік, енді осылайша жоғарғы жанына дейін баратын боламыз. Осылай айналдырып тоқып шығатын боламыз. Енді шеткі жанына келген кезде дәл жаңағыдай екі жағынан лескамызды екі моншақтан өткізіп отырамыз. Үшеу болады. Төртке туралау үшін бір моншақ өткізіп бекітеміз. Осылай жоғарғы жағына дейін тоқып шығатын боламыз. Сумкамыз дайын. Енді осы жоғарғы жағындағы бір моншақтан лескамызды өткізіп алып, ұзындау етіп аламыз лескамызды. Содан кейін осы лескамыздың ұштарын бірдей етіп алып, моншақ өткізетін боламыз. Мен енді сумканың асынатын жерін, яғни ілетін жерін жасайтын боламыз. Мен мойынға асынатындай етіп жасайтын боламын. Содан кейін, өткізгеннен кейін, жоғарғы жанындағы мінекей бір моншақтан бекітетін боламыз. Мінекей бір моншақтан өткізіп бекіткеннен кейін, жанындағы екі моншақтан лескамызды өткізіп, төмен жанында бір моншақпен бекітетін боламыз. Мінекей бізде сумкамыз дайын болды. Қыздарыңызға таптырмас сыйлықтардың бірі. Тоқып көріңіздер. Сіздерге ұнады деген сенімдемін. Менің басқа да видеоларымды көру үшін каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.